Шығыс Қазақстан облысы Риддер қаласы іргесінен ағатын Хариузовка өзенінің деңгейі көтеріліп, сол маңдағы жеке екі үй мен төрт аулаға су кірді. Қазіргі ахуалды тілшіміз Олжас Керейханнан білейік. Олжас, сіз эфирдесіз. Армағайын, я мөлдір өзен суы өткен түнде көтеріле бастаған. Бүгін таңертең арнасынан асқан су жағаға жайылды. Табиғи жағдайға байланысты Риддер әкімдігі тұрғындарды хабардар етіп, эвакуацияға дайындады. Ол үшін қаладағы колледждердің бірінен бөлмелер әзірленді. Ал суды сорғызуға төтенше жағдайдың 20 қызметкері және 7 техникасы мен 2 мотопомпа жұмылдырылды. Оған қоса арнайы техника мен өзен арнасы кеңейтіліп, мұзды тазартқан. Түске дейін судың деңгейі 30 сантиметрге дейін төмендеген. Аула мен үйлерді суды толық тазартылды. Қазір тек жертөледегі су шығарылып жатыр. Риддер қаласының әкімдігі шығынды есептеу үшін арнайы комиссия құрды. Аймақ басшысы қазір осы Риддерде жүр. Су қаланы сумен жылумен қамтамасыз ететін коммуналдық мекемелер қалыпты жұмыс істеп тұр. Мөлдір. Рахмет, Олжас, ақпаратыңызға.